Испанияның Памплона қаласында бұқа сүзіп, үш адам жараланды. Олардың екеуі Австралия тұрғыны, біреуі испандық. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша, салмағы 600 келі тартатын бұқа табыннан бөлініп, қатысушыларға қарай жүгірген. Нәтижесінде үш адамды жартастауға шақ қалған. Жыл сайын өтетін дәстүрлі фестивальде жұрт бұқалармен қоса жүгіруді қызық көреді. Мұның қаупі де аз емес. Жыл сайын аталмыш шара шілде айының 6-сынан 14-іне дейін өтеді. Биылғы фестивальде 42 адам жараланған.